Әй, апа, қонаққа келіп отыр, қош келдіңіздер. Енді Әсет апа, айтыңызшы, жалпы бетпақ келін деген қандай келін? Бетпақ келін дегенге бір нәрсе айту артық сияқты. Себебі кез келген қыз бала өзінің отбасында тәлім тәрбие алып, көп болса бір 18-20 жасында өзінің туған ұясынан ұшып, жаңағы өзінің мәңгілік отбасына келеді. Ал сол отбасына келген келін басында бала келін болады. Балалықпенен анда-санда шалыс басып кетеді. Оны енелер қақпайлап, ақымдап түзетіп отыру керек. Одан кейін, бір-екі жылдан кейін бала туып, ол келін ана келін атанады. Өзінің баласы болғаннан кейін өзінің баласына айналысып, сол үйге сіңуге ол тағы бір қадам жасайды. Ал балалар өсіп, немерелі бола бастағанда ол дана келін болады. Енді ол төңірегіндегі ақыл айтатын, басқаларға үлгі болатындай, кәдімгі сондай келін болады. Ал енді сол келін түптің түбінде сол әулеттің, сол үйдің алтын қазығына айналады. Өйткені ақ шашты әжеге айналады. Жаңақ немере шөберелердің бәрін бауырына басып, үйіріп отыратын үлкен абызанаға айналады. Сондықтан дәл қазір мен бетпақ келін бар деп айта алмаймын. Себебі қазір келіндер оқыған, мәдениетті, қызмет істейтін, өздерінің жолын білетін, саясаттан да хабары бар, мәдениеттен де хабары бар. Қазіргі келіндер сондай әдемі өзің сияқты, әдемі, әдепті, ибалы келіндер көп. Мен бетпақ келінді кездестірмеппін, бірақ та ондайды естуім бар. Бес саусақ бірдей емес дейді ғой. Әрине ондай болуы да мүмкін. Ал бірақ келген келін міндетті түрде сол келген жерінің конституциясын қабылдау керек. Сол үйдің өзінің әр отбасының өзінің дағдысы бар. Жақсы апа, түсіндік сізді, дұрыс айтасыз. Енді Мажай апа, сіз қалай ойлайсыз, бетпақ келін деген қандай келін? Жоғарда жаңа мына кісі айтқандай, расында да әзір өте бетпақ келін бар деп айта алмаймыз. Бірақ та енді келін болып енді ұядан ұшып, ұяға қонғаннан кейін кейбір жерде жастық пенен артық ауыс жерлер болады. Енді оны кейбір енелер. Жақсы апа, енді қараңызшы, сіздер бетпақ келін мүмкін көрмеген шығарсыздар, иә? Бірақ алайда жаңағыдай көптеген пікірлер бар, иә? Осындай келіндер, келініміз осындай деп жатады. Енді көптің пікірі ғой бұл. Жалпы бетпақ келін деген қандай келін болады ол? Мінезі қандай болу керек? Ол соны түсіндіре кетсеңіз, өз-өзін қалай ұстайды үйде? Мүмкін ата-енесін жаңағыдай сыйламау деген, иә, ерін сыйламау деген сияқты. Енді ол меніңше бетпақ келін деп атанса, сол келіннің бастап келгеннен ақ, емес одан бұрынырақтан тіпті бір-бірі сүйіп тұрмыстанатын жағдайға өздері кеске кезде, сол енді кейбір нәрселер сол келген жерменен енді. Ол жерде енді келген ата-енесін мысалы бақыттығылап деп келеді ғой. Сол кезде кейбір нәрселер идеяны өтпей жастықпенен, мысалы үйлерінде әлгі еркін шырабы өсіп, бар жоқ нәрседе болмай, бар болып еркен, кейбір үйлер айтады ғой, бір балам, бір қызым дейді ғой. Ал олар қайтеді, соның күн сол біреу дүниенің бәрілгі төгіліп тұрғандай көреді, әлінің кейбір жерге барғанда ол ондай болмай қалғаннан кейін, андай артық ауыс істеп алғаннан кейін қайтеді, төңірегіндегі абысындары басқалары жақтырмайды. Намында екен, анда екен, мысалы еді бізге бүйтті, атамызға бүйтті, пәлен қылды дейді, соның көйін бараттақ олар қайтеді, соның көйін өзі ішінде бетпақ келін деген қапары болады. Әйтпесе енді жастық менен асын үстін болады өте бетпақ келін бар деп мен айта алмаймын. Жалпы бетпақ келін деген жаңағы материалдық жағдай жетіспей өлшене ме? Өлшенеді. Ол өзінің үйінде, әкесінің үйінде жүргенде өте баршылықпен келген адам. Екінші бір жері мысалы ол әкесінің үйіндегіден жағдай төмендеу болады ғой енді. Соны кей жерде менсінбейді, кейбір әрекетін менсінбейді, соның көйін асын үстін болады. Мүмкін аяқтың несіне қарсы шығатын болу керек, тыңдамайтын да болу керек, мынаны жаса десе жасамайтын болу керек. Мүмкін кейде күйеуін жақтырмайды, соның көйін айланады тағы, елден де сөз естейді, әңгімеге қосылады, өсек кілінеді, соның көйін барады да меніңше бетпақ келін деген содан кеп шыға мекен деймін. Дұрыс апа, дұрыс айтасыз. Ал енді жаңағыдай үй шаруасына
жаңағыдай дұрыс үй шаруасын атқара алмай, я салақ, улақ болып жатат келіндер. Осындай келіндерді бетпақ келін деп айта аламыз ба? Жоқ, енді оны бетпақ келін деп айта алмаймыз. Енді ондай болады ғой. Енді мынандай әл мінез жағынан өте бір шығындап кеткені болмаса, енді ол бетпақ келін деп оны айта бермейміз. Енді ол болса ішінара, әзір көргенімізде жоқ ондай келін, жоқ, мынаңыз айтқандай. Өйткені оқыған, барлығы тоқыған, барды жоқтыны біледі. Рахмет апа. Аха. Ал енді Әсет апа, өзіңіз айтыңызшы, жалпы қазіргі келіндер мен бұрынғы келіндердің арасында қандай айырмашылық бар? Мысалы, қазіргі келіндер бірден үйге келе салады да, мен мынаны білмеймін, мен мынаны жасай алмаймын деп жатады, иә? Бұл жалпы дұрыс па? Келін білу керек па? Жоқ әлде сол үйге біліп келу керек па? Жоқ әлде сол үйге келіп үйрену керек пе? Жоқ, өзің ойлашы әке. Қыз бала өз босағасында 18-20 жасқа дейін көп болса, анасын тәрбиесін алады. Анасы мен әкесі оны тұмсықтыға шоқтырмай, алақанына салып мәпелеп өсіреді. Сонан кейін бар болып өтен бір жерге жаңағы отбасына келін болып түседі. Жалпы қазақ айтады ғой, ұлыңды ұяға қондырдың, қызыңды қияға қондырдың. Ұя деген сол, ұл бала жаңағы өзінің сүйген қызын алып келеді, өзінің бұрынғы отбасы, өзінің жылы ұясы, әке шешесі, ұя деген осы жылылықтан басқа ешнәрсе көрмейді еркек бала. Ал енді қыз балашы, қыз бала қия деген не деген сөз? Қия деген құз ғой, аяғын қияда тұр. Қиядан сәл сен тайып кетсең, құзға құлайсың. Ал осының барлығын игеріп кету бұрынғы келіндерге де, қазіргі келіндерге де оңай емес. Менің ойымша, қазіргі келіндерге кінә қойғаннан көрі, оны жан жағынан кішкене қамқорлық жасап, тәрбиесін ары қарата дамыта түскен дұрыс деп ойлаймын. Білмегенін үйрету керек. Әрбір отбасының өзінің қонақ күту ережесі бөлек. Әрбір отбасының үйдегі қарым-қатынасы бөлек. Ал енді сонда келген жеріне балдай батып судай сіңу үшін соның бәрін игеру қыз балаға психологиялық жағынан да ауыр тиіп жатады. Осыған көреген енелер қамқорлығын жасап, оны қайта дұрыс жолға салуға тырысады. Бауыржан момышұлы айтқан екен әке. Ол кісіден сұрапты, бауке айтыңызшы, осы ең батыр адам кім? Қабанбай ма, Наурызбай ма деп бабаларымыз. Сонда баукең айтқан екен, ең батыр адамды мен қыз деп айтар едім. Мысалы, мен өзім қазір осы жасында тұрып, біреудің үйіне барып, бір қонуға пейілім жоқ. Мен кеткім кеп тұрады ол үйден. Ал қыз бала өтен бір үйге келеді, ол үйде өмір сүреді, алысқан мен алысады, тартысқан мен тартысады, дүниеге ұрпақ әкеледі. Сөйтіп сол әулеттің бір үлкеніне айналады. Ал сонда қыз батыр емегенде кім батыр деп? Міне, осыны жеңе білген қыздар, қазір енді сөзің төркін түсініп отырым, қазір ажырасу көп. Себебі не? Себебі не соның? Оның бәріне енелер кінәлі емес. Оған қазіргі заман кінәлі. Жетіспеушілік кінәлі. Біз баяғыда, мысалы, өзіміз бір киген киімімізді 5-6 жыл кие беретінбіз, ә? Ал өсіңгілер бұл тойға киген көйлегін келесі тойға кимейді ғой. Келіндер. Сондай талаптары күшті керемет. Бұл еркелік пе сонда? Иә, мына тойға таққан әшекейін келесі тойға таққысы келмейді. А соның бәріне шыдасып беру әрбір жігіттің жаңағы жігіт көтере бермейді оны. Әрбір отбасы көтере бермейді. Сондықтан кішкене жетіспеушіліктен де шығып жатады. Соның кейін қазіргі біздің қыздарымыз қатарына қарайды, анау сөйтіп жүр, мен неге бұлай емеспін деп отбасына салмақ салады да, осы арада екі арада кішкене кірбің пайда болады. Ал ол кірбің ұлғая келе жаңағы үлкен ұрысқа алып келеді да, түбі ажыраушылыққа әкеп. Өзіңіз ойлаңызшы, киген киімде тұрған не бар, басқа нәрседе не бар. Ана туған баланы әлпештеп өсіріп, өзінің әкесі мен өзінің атасы мен апасының үйінде өсіріп, соны ер жеткізгенге не жетсін. Мен қыз балаларға айтар едім, айналайындар, келген жеріңе балдай батып судайсың үшін басқа нәрсеге алаңдама. Әдемілік сенің өзің түріңде тұр. Сол барған үйіңнің конституциясын қабылдай отырып, сол ата-енеңнің өзіңнің күйеуінің қабағына қарай біл. Сонда сенің балаң да
жақсы ержетет. Дұрыс айтасыз, апа. Осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен тыңдап отырмыз, сөйлей беріңіз. Тыңдап отырмыз, көрермен. Сөйлей беріңіз, көрермен. Біз сізді тыңдап отырмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Байланыс үзіліп кеткен сияқты көрерменіміз. Енді бүгінгі тақырыпты көріп бірден хабарласып жатқан ғой. Апа, енді жаңа айтып жатырсыз. Барған жеріңе балдай тастай батып судайсың деп жатырсыз, иә? Ал жалпы келінді солай балдай жаңағыдай батқызып судай сіңдіріп алатын жаңағы сол отбасы сондай болу керек қой, иә? Әрине, бұл жерде отбасының келген жерінің адамдарының енесінің рөлі өте үлкен. Бірақ соған қарамастан, мен көп нәрсе сол келген келінің өзіне байланысты дер едім. Келін болсын, бала болсын, бізге ең қымбат адам кім? Ана. Шешесін көріп қызын ал дейді. Келінің бір кемшілігі болса, онда оны шешесінен көріп атады. Ал анасына сөз келтірмеу үшін, анасына тіл тигізбес үшін, соған тырысып бағатын келіндер осыны бір екі жылдың ішінде жегіп алады да, ары қарата өзі өз жолымен жүре береді. Екі үш жыл шыдау керек, бір екі үш жыл. Әл кетем-кетем дейтін келіндер бар, қипетсерлігі пакетке киімін салып алып тұра қашатын келіндер бар. Осыны тоқтатып, бір аз уақыт шыдаса, осыған екі үш жыл шыдаса, арғарда ол сол отбасының бір толық құнды мүшесі болады да, өз балаларын өсірумен айналысып кетеді, оның ешкімнің шатағы болмайды. Сонда мен келіндерге айтар едім, анаңа сөз тигізбес үшін, анаңа кір келтірмес үшін жақсы келін болуға тырыс. Апа, көп-көп рахмет, дұрыс айтасыз. Енді Мажай апай, сіз айтыңызшы, жалпы келін, иә, үйіне келін болып түскен үйге бәрін біліп келу керек па? Жоқ әлде сол үйде барлығын үйрену керек па? Енесі үйрету керек деп айтып жатады, иә? Енді ол жаңа ортаға түсті, иә? Жаңағы бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен, қазір жалғастыратын боламыз. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Иә. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, сөйлей беріңіз. Салам. Мен Нұрсұлтаннан сөйлеп тұрмын. Міне, мына үлкен кісі айтып отыр. Үлкен кісі мына кісі айтып отыр. Жақсы, сөйлей беріңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Аха. Бұрынғыдан қалған мақал бар, бұрынғы қалған. Жақсы, жақсы жерге келген келін келін деген бұрынғыдан қалған не сөз. Сондықтан қазіргі заманда, бұрынғыда не таз болы? Қазіргі заманда енелері көп несіп айтты. Мен 10-шы кластан, мен өзім 65-темін, 10-шы кластан, мен бірге, өзімен бірге оқыған жігіттен қосылып, әқірі енем қоспады екімізді. Қазір мен Астанада тұрамын, екі баламды өсірдім. Екі балам біреуі врач болып істейді, біреуі инженер болып істейді. Қай жерім заман мен? Сонда 17 жасымда бірінші махаббатым болды. Сонда енем бүкіл ел білет қазір. Осы көшені өліп кетсе де енем, қазір айтып отыр жұрттың бәрі, как легенда. А мына кісі айтады, что енеден емес деп. Ол кезде аз болды ондай, а қазіргі уақытта енеден көп естіп жатырмын. Ашпа, қоспайды, ашасына бұрын қазір. Демек, барлығына енелер кінәлі деп ойлайсыз ба? Жоқ, кінәлі емес, но кінәсі көп қазір. Қазіргі заманда көп. Бұрын ондай болмаған. Бірақ неған именно 72 жылы 17 жастан сонда қорқылған демек, енем осы айып жерді, екі баламен. Оны не жұрт бәрі біледі. Жақсы, көрермен, рахмет. Рахмет, рахмет. Ал енді Әсет апа, Нұрсұлтаннан хабарласып отыр екен бізге. Жасым 65-те дейді. Жаңа енем қостырмады. Бірақ екі баласы бар, өзі жаңағы жеткізген балаларын. Бар ғой енді. Жаңа бетпақ келінді айттық қой. Оны көзіміз көрмесе де ондай бар, естуіміз бар деп. Сол сияқты ондай енелерде бар ғой. Көрдің ба екі жастың обалына қалған ғой. Көрдің ба екі жастың обалына қалған. Онда енелерде бар ғой. Ол ене өзінің кейін, өзінің де жаңағы өзінің баласына да ауыртпалық түсетінді ойламады ғой сол кезде. Ойламады. Апа, сонда енді айтыңызшы, жалпы бетпақ келін деме, енді бетпақ ене деп өзгертсек болмай ма?
Жоқ, енеге де келінге де ондай сөз тигізбейік. Өйткені осы мемлекеттің іргетасын қалап отырған отбасы болатпаса, сол отбасының ең басты мүшелері келін мен ене ғой. Сондықтан келінге де енеге де ондай ат беруден аулақпын. Жақсы апа. Осы жерден әңгімемізді тоқтата тұрайық, қазір жалғастырамыз. Біздің редакторларымыз сюжет дайындаған екен. Экранға қарап, соны көріп алсақ. Бүгінгі бойжеткен ертеңгі жар аяулы ана ибалы келін. Қызды жат жұрттық санаған бабаларымыз оның тәрбиесіне ерекше мән берумен қатар еркелігінде көтере білген. Қонақ деп төрге отырғызған, сондай-ақ мінез құлқымен бірге киіміне, әшекейіне қатты көңіл бөлген. Киімнің қымбатын кигізіп, үш жасынан білезік соқтырып сырға таққан, ал қос өрімі шолпысыз болмаған, сыңғырлаған күлкісіне сылдырлаған шолпысы өзгеше үн қосып, болмысына нәзіктік берген. Қыз дегеніміз қызғалдақ. Бүгінгі қыз ертеңгі бой жеткен. Ертеңгі бой жеткеніміз бір сүгіні ол тұлға, бір үйдің келіні. Сондықтан енді біз қызға тез қайыра алмаймыз бағаны. Тереңнен қозғаймыз, тереңнен сөз саптаймыз қыз деген тақырып. Сіз ойлаңыз, қыз бала үйде төрде отырады, атанасы құрметтейді, бағалайды, қазақ ырым қылады, есік жаққа отырса барған жер кедей болады деп. Сондықтан қызды төрге отырады. Ол енді қызға керемет бәрі жақсысын үйіп төгіп береді, жақсы сөзін арнайды. Аз күн қонақ, қазақша айтқанда. Бүгінгі бойжеткен бір үйдің босағасын аттайтын келін болары анық. Келінді аяғынан деп санайтын халқымыз әу бастан сын көзбен қараған. Әрине, өзге ортаға үйреніп кету оңай шаруа емес. Отбасының әр мүшесімен, әсіресе енесімен тіл табысуы үлкен сын. Келін түсіріп, ене атанған әр әйел осыны түсінуі керек. Білмегенін кешіріп, қолынан келгенінше өз білгенін үйреткен жөн. Қыз дегенімізде ол енді мәпелі өсірген біреудің баласы, келген жерінде енесі де солай өзінің қызындай, өзінің баласындай. Тәрбиелеу керек, бағыт-бағдар беру керек, білмегенін білдіру керек, үйрету керек. Әлгі айтады ғой қазақ, ол келінді ары қарай осы семьяны, осы отбасын ары қарай жалғастырушы деп түсіну керек. Мен ойламаймын, қыз үйден бәрін біліп келіп, осы дайын келін бола қалады деп ойламаймын. Өйткені ол келген жеріне, қазақ айтады ғой, келінді келген жері тәрбиелейді деп. Ол енді екінші анасы. Қазақстандағы әр үшінші неке ажырасумен аяқталады. Бұл көрсеткіш бойынша еліміз әлемде алғашқы ондыққа еніп отыр. Отбасының бұзылуына бірден бір себеп ене мен келін арасындағы түсінбеушілік. Келіннің барған жерінде жақсы болмағы енеге байланысты. Себебі өзінің өмірлік тәжірибесін ақылды ене келінге үйретуі шарт. Бұл ғасырлар бойы қалыптасып келе жазылмаған өмір заңдылығы. Сюжет көріп алдық. Құрым қымбатты көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырымымыз бетпақ келін деп аталады. Егер де ой бөлісіп, сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. Біздің телефон нөмірлеріміз экранның төменгі жазығында жазулы тұр. Ал енді айтыңыздаршы, жалпы енелер өзінің міндеттерін біле ме қазіргі таңда? Барлығын келінге жүктеп қойған, иә? Біз барлығын жаңағы келінге жүктеп қойған дегенің рас. Енелерді жамандай беруге болмайды. Осы жаңағы ажырасып атқаның ішінде енелер ғана емес, қыздың анасының да кінәсі болады кейде. Қоғам қайраткері осы тақырыпты терең зерттеп жүрген Баукеңнің келіні Зейнеп Ахметова былай дейді. Сол кісіменен бір қонақта отырыста болып, сонда сол кісінің әңгімесінде алғашқы үйленген кезіміз дейді. Қасында сонда күйеуі тіреді ол кезде, Бақытжан, қасында отыр. Мына Баукең, мына Бәкеңді елдің бәрі мына түріне қарап, ой бір керемет адам деп ойлайды дейді. Бірақ бұл кісінің қанында атаның қаны бар дейді. Алғашқы қосылған кезіміз Айшайға қарамай, болымсыз бір нәрсеге шапалақпен тәртіп ағып жіберген дейді. Жаңа түскен келінмін, ботадай боздап еңіреп, көйлек көншегім салып, ол кезде әлі торс етке ғой, пакет деген жоқ. Соған салып алып, шешемнің үйіне тайып тұрдым дейді. Барсам, шешем бала шағасымен шай ішіп отыр екен. Баяғы түрімнен көрді неге келгенімді. Сонан кейін
айтып атырым дейді, қан шер екен, оң баған екен, мені соқты, шапалақпен тартып жіберді дегенде. Қай бетіңе тартты деп айтты дейді шешем. Соны мені әлі дұғылдап тұр деп бетім тұстап едім, орнан тұртта келесі бетімен шарт еткізіп, шық үйден деп айтты дейді. Шық үйден. Мен саған айтып едім ғой, жеке үйге келме деп. Өзің сүйдім, күйдім деп тигенсің, енді неге сен осылай кеп тұрсың деп, мені ескін сұрына шығарды деп ескі жауғанды. Әлгі жерде көзінің жасы сап тыйылды дейді, не істерімді білмейм, мынау үй қабылдамайды, ана үйге баруға көкіректегі тәкапарлық жібермейді. Кешке дейін далада ана жерде бір отырып, мына жерде бір отырып, сүмірейіп үйге келдім дейді. Содан бері қарата мына бәкеңнің мұрты жыбырлай бастаса алдында құрла жорғалайын дейді, таяқ жемуге тырысып. Одан кейін мен таяқ жеген емеспін дейді. Сонда осы әңгімеден түйгенім мен. Мысалы, қазір телефон деген бар, мына жақта болып жатқан жайсыз хабарды қыз үйіне, келін үйіне хабарлап жеткізіп отырады. Ана жаққа қолма қол жеткізіп отырады. Мен ойлаймын. Ана жақтағы әңгіме бұ жаққа жетпесе, бұ жақтағы әңгіме ол жаққа жетпесе, құда құдағилардың арасында бір жақсы атмосфера қалыптасар еді. Ал ананы естіп отырған кейбір аналар қайтеді, сыртыма сыйған балам ішімесият деген сөз бар. Осы сөз дұрыс емес. Осы сөз көп қыздардың түбіне жетіп жүрген осы сөз. Қыздардың қарашы жетіскен, баяғыда біз барғанда сондай еді, мұндай еді, енді менің қызыма қол көтеріп, кел деп жаңағы туған бір баласы мен екі баласы мен қасына шақырып алады. Ол жақсы күн көп болса бір жетіге жетеді. Арғарда қыз бәрбір келген жерін аңсайды, өзінің күйеуін аңсайды, қайтып барайын десе көкіректегі менмендік жібермейді. Осыдан ары асты бар. Дұрыс айтасыз. Сондықтан осы жерде тек қана енелерді ғана кінәлау емес, бұл жерде қыздың ата-анасына да өте үлкен жауапкершілік бар деп ойлаймын. Кез келген ата-ана жаңағыдай әңгіме айтқан қызын тиіп тастаса, болды, шыда, бәрімізде содан өткенбіз. Көсеген көгеріп, сол үйді өзің билейтін боласың деп басу айтса, ол сабасына түсіреді деп ойлаймын. Жақсы апа, дұрыс айтасыз. Бізде тағы көрерменіміз бар екен хабарласқан. Көрермен, біз сіз тыңдап отырмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен сөйлеп отқан апаның сөзіне толықтай қосылғым келіп отырды. Жаңағы енелерді кінәлай беруге қазіргі жастарында болмайды. Ол енені өз жаңағы өз қызындай көрсе де, кейбір келіндер бар да, жаңа екі ортада сөз тасып, екі жаққа жаңағы ұрысты, бәрін келіспеушілікті, бәрін жаңағы болдыратын негізі қазіргі жас келіндер. А баяғыда ол күйеуі ұрып атса да, басқа ұрып атса да, біздің жаңағы әкешілеріміз қайтып келген жоқ қой, өсек тасыған жоқ. Сондықтан мына бағдарлама өте бүгінгі жақсы тақырып жаңағы. Сіз өзіңіз келінсіз ба? Ау, мен өзім келінмін е. Мен мына жерде жаңағы апаның айтқанына қосылайын деп сондай бір пікір айтып кетейін деп едім. Кішкен жастарға осындай тәлім тәрбие беретін осындай үлкен кісілердің барына мыңда бір шүкір деп. Сіз енеңізбен бірге тұрасыз ба? Жоқ, мен енеммен бірге тұрмаймын. Не себепті? Ау? Мен себепті? Мүмкін енеңізбен бірге тұрмағаннан кейін осындай пікірден шығарсыз. Менен кейін төрт баласы бар, ол кіші келінімен тұрады. Түсінікті. Көрермен, рахмет пікіріңізге. Қайдан хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Байланыс үзіліп кеткен сияқты. Ал енді Мажай апай, айтыңызшы, жалпы өзіңізде келіндеріңіз бар қой, бір емес, екі емес, алты келініңіз бар, иә? Келіндеріңізге қалай қарайсыз? Барлығын біліп келді ма келіндеріңіз, жоқ әлде сіздерге келіп үйренді ма барлығын? Енді бәрін, бірақ ол енді 16-17 жас, көп болса 20 жаста келеді, оның бәрін үйінде үйреніп келді деуге де болмайды. Келгеннен кейін үйретті деген бағана мына кісі айтты. Мысалы осылай ажырасу мәселесі, иә? Ол келген келін қит еткен нәрсені төркініне, бауырларына, ауыл аймағына жаймалай берсе, бұл нәрсе ұшыға береді. Көп нәрсені бұрынғыдай басқа өзге, бұрынға елдерді басқа өзге, бір бұзау еміп қойса ұрады қой бұрын. Сондай бұрынғы уақытта. Сонда да солар қашып та кетпей, пысып та кетпей, сол үйге әйел болып жүрген. Ал әзіргілер қайтеді енді, келіндер жаман демейін бірақ та. Бір ауыз сөз бірдеңе оқып алды, болды, ал мына кісі айтқандай, бірдеңесін түйіп алады да сол
әзір осы заманда қашу деген дұят қой меніңше. Мен айтам кейбір, өзіміздің келіндер емес, басқа келіндерге айтам. Қашып пысып жүргендерің ұят қой, әзір немене құрсасында дейм. Дүниенің бәрі дайын. Таштан өлетін ешкім жоқ әзір меніңше. Өлдім деген үйде ең болмағанда чайлық наны бар. Бұрынғының сөзі бар. Ұяда не көрсең ұшқанда соны аласың дейді. Соның үшін кейбір ұядағы адамдар да, мысалы, өзіміз болсақ, өзімізде де үш қыз бердім мен. Қапалап отырамын соларды бар ғой. Жақсы, сөзіңіз аузыңызда, апай. Бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Мына бұл енді тақырып бойынша енді мына үлкен кісі әжейдің айтып отырған да енді бір түсініксіз нәрселер болып тұр да. Бұл былай болады ғой, былай менің өзім балаларым енді үйленгені бар, келін алдық, қыз ұзаттық. Сол мынандай жағдай енді. Бұрын енді қазақтар келін түскеннен кейін отау тігетін. Баласы үйленгеннен кейін. Содан кейін балалар бөлек тұратын. Бөлек тұрғаннан кейін онда ешкім араласпайтын енді. Қазіргі енді мына көп қарап отырсаң, жастар ғана үйленердің алдында жігіттер бейді. Сен менің үйге барғаным, сен менің шешем, менің әкемнің, менің ағамның, менің қарындасымның, менің апайымның, сен соның бәрін айтқандарын істеуің керек дейді. Бұл енді мынандай жағдайда енді ол жігіт үйленгенде үйіне бір құл алып отырған адам сияқты болады. Сол тақырыптан енді көп жағдай шығады. Содан кейін біраздан кейін ана араласып араларына жастардың арасына үйдегі адамдар араласып мына қайын сіңілдері көбінесе араласып шешесі араласып сондай жағдайда туып жатады. Енді бала енді үйіне қоңырау салып енді әке шешесінен көмек сұрамағанда кімнен көмек сұрайды? Жаңағы кешегі сүйем, жақсы көрем деген, мен сені құрметтеймін деген жігіт оны апарып зорлық зомбылық көрсетіп жатса. Көрдіңіздер ма қандай жағдай? Осы жерде бірден айтайын енді. Рахмет көрермен. Енді сондай жағдай енді. Көбінесе солай жағдай. Ол ана баяғы бұрынғы кезде ұрып соқса қашпайтын, кетпейтін. Ол бәрі жай сөз ғой. Ол расында ол солай, өзі семьяның көбі бұзылатыны сол жағдайдан болып тұр. Екі жастың арасына түсуден деп отырсыз ғой. Мына жастардың мысалы үшін жарайды енді, әке шешесі ол жігіттің қарт болса, 70-80-90-ға келіп қалған адам болса, қазіргі енді жастары үйленгенде әке шешесі 50 жаста, 60 жаста әлі күш қуаттары бар, өзімен өздері тұруға да жағдай болады ғой. Бұрын қазақтар әрқашанда отау тігетін, отау тігіп бөлек шығаратын. Ол сондай жағдай, ол тақырыптың келін жаман болғандықтан, үйде телефон болғандықтан емес. Жоқ, келін жаман деген жоқ. Ол солай болып тұр. Сіз енді сіздің айтқаныңызды енді тыңдасаңыз енді, ол телефонды алып алады да, кішкене баяғы біреу ұрысса, біреу нетсе, ұтыс аяқ сыбылдырса, қол көтерсе, жұдырық. Айналайын, қыз балаға әкесі қол көтермеген, неге оны күйеу қол көтеру керек? Түсінікті көрермен, рахмет сізге. Жақсы енді, сау болсын. Хабарласып ой пікіріңізді білдіргеніңізге. Көрермен дұрыс айтып отыр ма жалпы? Барған жері қабылдамай жатады, иә? Келін жаңағы барын салады, ал ол отбасы қабылдамауы мүмкін. Бұндай жағдайда не істеу керек? Ондай жағдайда қандай ата-ене болса да солардың шибауырына кіріп кетіп, күйеуі арқылы солардың жүрегіне жол табу керек қой. А бірақ енелердің ішінде де енелер бар. Мысалы келін келіп түсті, бұрын шешесінен алатын, ананы берші, мынаны сатып алам, ақша берші, ананы берші деп. Ал енді кейбір енелер сол әперген нәрсесін міндет қылатса. Әй, ана үстіңде кімнің арқасында киіп жүрсің ананы? Мен әпердім ғой саған. Қиқаңдамай жүр десе, ол намысына тие ма? Тиеді. Әй, сен үйіңнен киіп келсең қаяқта қалды, ананы мен саған әпердім ғой. Мынау біздің арқамызда сен өстіп көрік өсір болып отырсың деп міндет қыла берсе, суда тама берсе, сол жерде тасты жарып түседі ғой. Сол сияқты жаңағыдай қаңқу сөз, ақырын-ақырын айтылған қаңқу сөз келіннің де бір кезде оның жаңағы жүкесін жұқартады. Ол соңғы тілі шығады, ол оның енді қарсы сөйлейтін болады, сонда қайран қалады.
мына оңбаған меған тіл қарсы сөйлет деп. Ал өзінің кінәсін кейбір енелер біле бермей. Оны біре өзіміз қой. Енді жалпы бағынан бері айтып отырмыз ғой, бетпақ келін қайдан шығады, иә? Сондай бетпақ енелердің тәрбиесінен шықпай ма? Енді қыз кезінде бәрі жақсы, жаңағы жаман келін қайдан шығады деп жатамыз ғой. Менің айтатыным, енді кейбір жастар бұзылып жатыр деп отырмыз ғой. Мысалы енді әзіргі біздің өзіміздің қыздарымызда да, мысалы енді барлық келіндерде де бар. Осы жолдастары жақсы болып тұрса да, оларды менсінбейтін біздің келін әулеттеріміз, мейлі әйел әулеттерімізде, үлкен кішімізде ер адамды менсінбейтін әрекетіміз көбірек. Алла Тағала ер адамды әйел адамына бір бәс жоғары жаратқан. Бұрын мына шаштыда шығармайды ғой. Әзір бәрі еркін жүр ғой. Екеуі тең тауып жатыр, тең істеп жатыр. Оны кейбір келін әулеті оны мысалы көрмейді дағы. Оның тауып келгенін ол көрінбейді де, өзінікі көрінеді де, осының аяғына биттей нәрседен жаңжал болады да, ұрсады да, соғысады. Сонда қазіргі келіндер ерлерін дұрыс сыйламайды деп жатырсыз ғой? Соның үшін, жоқ, бәрі деп отырған жоқ, бірақ сыйламайды емес. Арасында бар, иә. Жақсы, Мажаева, көп рахмет. Қазір тағы бір телефонды қабылдап алайықшы. Қалып қалып жатыр сөзіміз. Тыңдап отырмыз. Сөйлей беріңіз. Көрермен, тыңдап отырмыз біз сізді. Сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз, сөйлей беріңіз. Мен жаңа сөйледім ғой, алпыс бестемін дедім. Енді қорытынды келгенде, жақсы жерге барған келін, по-любому келін болады ол. По-любому келін болады, жақсы жерге барған. Мен өзімде, міне өмірімде көрдім. Сегіз бала тапқан келін, келіні... Әй, әзір жаман жер жоқ қолмайды. Ол, әрі баласы маскымен болып кетті, әқірі сегіз баласы басқа күйеуге шықты. Сонда да келіні, ана баланың бәрін үйлендіріп күйеуге шықты, ара енесі. Онда енелер аз, мыңнан бірақ кездеседі. Түсінігі бар енелер аз. Ол үлкен жасқа қармайды ол. Жаста үлкен адам ба, кіші адам ба, ол адамның сана сезімінен әлгі енелерге айтқанда. Сондықтан мен айтам, иә, мен айтам, анау қыз енесі шешесін көріп қызын ал дейді ғой, иә. Шешесін көріп қызын ал дейді. Мен айтар едім, қазіргі заманда шешесін көріп ұлыма да беру керек қызды. Рахмет көрермен хабарласып, өзіңіздің жаңағы Нұрсұлтаннан хабарласқан көрерменіміз екінші мәрте хабарласып жатыр. Мажай ханым, Мажай апа, сізді бөліп жібердік, ойыңызды тағы жалғастырсаңыз. Енді ер азаматты сыйламаудан шығады. Бұрынғы уақыттағыдай емес, әзір бір бірінен дұрыс тауып тұрмыстанғаннан кейін балалар болса ержетіп келе жатады. Ал жастар келгеннен кейін бір бірін түсіну керек. Кейбір артық кем кеткен жерін, кейбір жетіспей жатқан жері болса ықтият қылып, үнемшілдікпенен бүйтіп, кейден де ерлерін көтермелеп, тіпті өздерінен жаман болса да. Бұрынғылар да сөйтіп үйреткен ғой енді. Өзімізді де сөйткен. Солай қылса енді дұрыс таласа аз бола ма екен деймін. Анау анадай болып қалды кейбіреулер. Менде үй жоқ, менде пәлен жоқ, менің киімім жоқ, әзір жоқ адам жоқ. Меніңше өлдім дегенде әйтеп бір көйлек бір шапан бар, түк жоқ дегенде болмаса одан да көп. Әзіргі заманда мен айттым ғой, немене ұрсысасыңдар. Мысалы енді өзіміздің келіндер деп отырғанмын жоқ, басқа келіндерге де айттым. Әзір ұрсысатын заман емес меніңше, өйткені жүріс тұрыс ішу жеу әммесі тең. Екі келінменен келін әйел алған келінменен жолдасы екеуі өзін бір бірін дұрыс тапқаннан кейін артық кем жерін айтпай, осыны дұрыс түсінсе ене де жақсы, ата да жақсы, барлығы жақсы болады. Мажай апа, жақсы, рахмет. Бізге көрермендеріміз белсенділік танытып жатыр екен. Тыңдап отырмыз көрермен, сөйлей беріңіз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен осыдан 4 күн бұрын келініміз екеміз ренжісіп қалдық. Келінім маған тіл қайтарады. Әбдіас қыз маған тіл қайтарып, соны айтайын деп едім. Шешесіне жамандап береді, шешесі екеумізді ұрыстырды, білмеймін мен не істерімді. Енді сіз қай жерден хабарласып отырсыз? Талдықорған қаласынан? Алматы қаласынан. Алматы қаласынан, иә. Рахмет сауалыңызға. Тіл қайтарып, кішкентай қыз, 20 жасар қыз, екінші баласын туғызды, вообще біз билікке алмақшы болады, шантаж жасайды. Жақсы, көрермен, рахмет. Біз сіздің сауалыңызды түсіндік. Апа, естіп отырсыздар ғой, өмірде бар. 20 жастағы келінім тыңдамайды, маған сөз қайтарады, тіпті жаңағыдай шантаж жасайды деп отыр, иә? Бұған не дейсіздер? Енді мен осы енеге айтар едім. Иә.
сіз енді өмір көргенсіз, сабыр шақыр, сабыр сақтаңыз. Балаңыз үшін, балаңыздың болашағы үшін. Немерелеріңіз үшін. Немерелерің үшін. Ол келінді кешіруге тұрсыңыз. Әке көкедеуге тұрсыңыз. Өйткені сіздің балаңыз ол келінді жақсы көріп алды ғой. Ал келініңіз кетіп қалатын болса, балаңыздың өмірі бұзылып кетуі мүмкін. Біз ана сол бала үшін бәріне де көнеміз. Әке, бұл тақырып бірер сағатқа сиятын тақырып емес. Бұл тақырыпты күндіз-түн айтсаң таусылатын тақырып емес. Түсінікті, апа, тағы бізге хабарласаң көрерміз. Бір нәрсені айтайыншы. Шіркінай қазіргі айтып отырған бетпақ келіннен басқа, бұл заманда мынандай проблема бар. Қазіргі көп келіндер темекі тартуды, арақ ішуді кәсіпке айналдырып, үйге келіп ана үйдің шәт-шәлеңін шығаратындар бар. Міне осының өзін керемет қып. Әсет апа, көп рахмет. Бізге тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Мүмкін тағы маңызды бір сұрағы бар шығар. Көрермен тыңдап отырмыз. Иә, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіздер ма? Саламатсыз ба? Бетпақ келін қайдан шығады деген, ана бетпақ деген сөздің өзі керемет бір мағына берді. Сондықтан менің анам маған айтып еді, марқұм, еркектің алды тар, арты кең. Тура келгенде қатты ашуланып қалады, сосын ұқтық кетеді. Еркектің айтқан сөзіне чапілдеме деген, сол чапілдеп бетпақтан ба деген. Енді бетпақ деп маған айтқан жоқ, қазір бірінші рет сөзін естіп тұрмын осында бет істеген. Сол бетпақ деген сөз сол ғой, еркектің алдына шығып айғайлаған қыздар көбейіп кетті, соны азайту керек. Қыз бала, әйел бала енені де атаны да еркекті де сыйласа, ол қыздың келіннің қандай жаман келін болсын төбесіне көтереді кез келген ене баласы үшін. Сондықтан мен қыздарға айтамын, келіндерге айтамын, еркектің алды тар, арты кең деген қазақтың жақсы сөзін көрермен. Көрермен, рахмет сізге. Сол ой пікіріңізді білдіргеніңізге көп көп рахмет. Рахмет көрермен. Ал енді біздің тағы редакторларымыз бір сюжет дайындаған екен, қыз баланың тәрбиесіне байланысты. Сол сюжетті көріп алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қай ғасырда болмасын, тәрбие мәселесі назардан тыс қалып көрген емес. Ал тәрбие тал бесіктен емес, құрсақтан басталады. Бала тәрбиесі ата-ана тәрбиесімен ұштасып жатуы тиіс. Драматург Сая Қасымбек қыз баланың тәрбиесі отбасынан басталады дейді. Қазақ ағаш түзу өсу үшін оған көшет кезінде көмектесуге болады. Ал үлкен ағаш болып өскенде оны түзете алмайсың деп бекер айтпаған. Өнегелі қыздан өнегелі келін, сосын өнегелі ене шығады. Сондықтан баланың бойына имандылық, мейірімділік пен адамгершілік деген секілді ізгі қасиеттерді сіңіруге кеш қалмаңыз. Тәрбие негізінен жанұядан басталады. Бұрынғы 18-ші, 19-ші ғасыр емес. Ол кезде жаңағы керемет оқу жоқ, білім жоқ. Ата-ана өз жанына ертіп жүріп, қыз балаға да, ұл балаға да тәрбиені көріп, өмірден көріп үйренген. Негізінде үйде көңіл бөліп, жаңағы анасы оны іскерлікке, жаңағы үй шаруасына, киінуге, қалай жүріп тұруды, өзі қыз баланың гигиенасын барлығын анасы үйрету керек. Ал енді жанұядан басталғаннан кейін ол қыз бала өмір талабы жанұя құру керек. Жақсы жағдайда жүрейік. Қазіргі жастар бақытты. Бұрынғы заманда біз енді айта берсек көп, біз барлығын қолмен істейтінбіз. Қазіргі жас келіндер барлығы техникамен істеп отыр, соның өзінде үлгермей жаңағы күйіп пісіп не болса соған ашуланып жүреді. Кейбір келіндер бар, дөрекі, үлкендерге жауап бергісі келмейді. Үлкендерді сыйламайтын да жанұялар бар, ондайды көзіміз көріп жүр. Анасын көріп қызын алдамай ме? Мүмкін қазіргі келіндердің үй шаруасына салақтығы аналардың жұмыс бастылығынан, уақытының жоқтығынан шығар. Бұл сөзіміз ұяда не көрсе ұшқанда соны ілет дегенге саяды. Ал жеңгелерінен, анасынан, үлгі-өнеге тектілік тәлімін сіңіріп өскен қыз баласы өзге шаңыраққа құт болып қонып, аяулы жар, ардақты ана, өнегелі жеңге ретінде келешегінің іргетасына алтындай кірпіш болып қаланған.
құрметті көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Сөйлей беріңіз. Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Жадырап отам, мына бүгін бір керемет тақырыпты көтеріп отырсыздар. Бұл өмірде өте керекті тақырып. Соны мен апайлардың сөзіне айтып отырған бәрін тыңдап отырып, енені мақтайды, келінді мақтайды. Бұл бір жақтан болмайды, екі жақтан да болады ғой. Сондықтан мен сізге апайларға сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мысалы, балалар үйленеді, жаңа қыздарын ұзатады, олар үйленгеннен кейін сол жанұяның арасына барып, жаңағы әкешісі араласады. Жаңағы кірмейтін жеріне барып, жаңағындай кірісіп деген сияқты. Сондайдың барлығына баратта жаңа араларында араздық туады. Келін мен жан баласы жақсы өмір сүріп жатса, құда-құдағайлардың аралары бұлшық болып жатады. Сондықтан да осындай жағдайларға сіздің көз қарастарыңыз қалай? Жақсы, Раушан апа. Раушан апа, сауалыңызға рахмет. Енді екі жастың арасына есі кеткен түседі деп жатамыз, ия? Біз сіздің сауалыңыз түсіндік. Енді бізбен бірге болыңыз, қазір апалар сұраққа жауабын айтар. Бірақ хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Дұрыс айтып отыр. Жаңағы ажырасып жатқан отбасыларға бірден бір себеп екі жақтың құда-құдағайлардың арасындағы ауызбірліктің жоқтығы. Апа, енді қараңызшы, жалпы айтады, құрсақта жатқаннан бастап балаға тәрбие беру керек дейді. Енді қорытындыласақ хабарымызды, жалпы балаға жаңағы кішкентай кезінен бастап тәрбиелеу керек па, жоқ әлде үйге келін болып алғаннан кейін тәрбиелеу керек па? Біраз қысқаңызға жауап бере кетсеңіздер, қорытындылай. Баланы құрсақтан бастап тәрбиелеу керек деген сөзге қосыламын. Сен солай істе, бұлай істе деп тәрбиелемейді баланы. Бала сенің ерлі зайыпты әкесі мен шешесінің өмір бойы істеп келе жатқан қарекеттеріне қарап тәлім тәрбиелады. Сондықтан да мен айтар едім, келінді тәрбиелемес бұрын, баланы тәрбиелемес бұрын, атана алдымен өздерін тәрбиелесін. Артық сөз айтпасын, жаман нәрсеге бармасын. Рахмет апа, Мажай апа, қорытындыласаңыз бір-екі ауыз сөзбен. Енді сол жаңа жоғарыдағы кісілер айтып жатқан бәрі дұрыс. Одан кейін енді осы көп нәрсені әлгі құда-құдағайдың арасы, одан кейін әлгі ене де келін де деп жатырмыз. Оның барлығы ене де емес, келін де емес, екі жақ бір-бірін түсінсе. Ал енді ененің айтқанын кейбір келіндер тыңдау керек. Өзінің шешесі қалайсы солай. Ал шешесі болған адамдар, енесі бар жерге, ененің абысының айтқанын тыңдау біраз уақытқа. Оған іштемен кетпейді десе, онда бұл түзеледі. Ал итпейді, қоштайды, оның көйін тұрағашады, сон жаманды, сон ерілі байлы адамның ортасында әңгіметті ұлады. Енді, рахмет апа, енді бұл тақырып деген... Қараңыз, қазақта керемет сөз бар. Қасың жақсы болса бір бақыт дейді. Олың жақсы болса мың бақыт. Келінің жақсы болса шын бақыт сол дейді. Сондықтан мен бәрдің енелерге осы үшін бақытты береді. Рахмет апа, енді бұл деген жаңағы бітпейтін дау ғой, бітпейтін керемет тақырып. Енді келіп бізге, студиямызға келіп, әдемі әңгіме айтқандарыңызға көптен көп рахмет айтамыз. Сіздердің айтқан сөздеріңізден көптеген отбасылар өздеріне керегін алар деген ойдамыз. Ал біз хабарымызды аяқтасақ, сау болыңыздар, қымбатты көрермендер.